бүтін бір мемлекеттің дамуын, өрлеуін, ары қарай үлкен белестерге жетуіндегі ең басты кепіл, ең басты негіз ол дінаралық татулық. Бұл жердегі ең маңызды рөл ойнайтын нәрсе толеранттылық сезімі. Толеранттылықты ең алдымен біз адамның эмоционалдық тұрғыда сезінетін сезімі ретінде түсінуіміз қажет. Екі бір-біріне қарама-қайшы көзқараста келетін дін өкілдері бір араға жинақталған кезде екі тараптағы адамдар бір-біріне толеранттылық сезімі, яғни сыйластықпен, мейірімділікпен, түсіністікпен қарай білу керек. Тек қана ол адамның өзі түсінбейтін көзқарасына төзімділікпен қарау ол өте қате пікір. Бұл жерде агрессия туындауы мүмкін. Агрессияның негізінен неше түрлі жаңадай теріс бағыттағы әрекеттер туындайды. Барлық қоғам болып жұмылып, біз барлығымыз дұрыс бағытқа қарай өзімізді реттеуіміз керек. Ғылыми бағытта, сыни көзқарас бағытында және өмірімізді жүйелейтін, өздеріңіз ұстанамын деп сенетін діндеріңіздің талаптары арқылы біз өзіміздің тәрбиемізді қолға аламыз. Діннен де бөлек ғылыми тәрбиені біз шетке ысыруымызға болмайды. Дін мен ғылым барлық жерде тұтас жүруі керек. Егер ғылым діннен ажырайтын болса, қоғам құлдырауға ұшырайды. Ғылым діннен ажырайтын болса, онда да қоғам құлдырауға кетеді. Мораль, этикалық, эстетикалық бағытты да, нақты ғылыми жаратылыстанулық бағытты да, философиялық гуманитарлық ғылымдағы бағытты да біз барлығын кешенді түрде тегіс алып қарауымыз қажет.